Қарағандыда ерте көктемде енді жолдар асфальт қармен бірге еріп кетпейді. Барлық жөндеу құрылыс жұмыстары оған қатысушылар түгел тексеріледі. Жалғыз портфельмен мемлекеттік сатып алу байқауына түсетіндер мүлде шеттетіледі. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы Кеншілер шаһарынан айтсын. Бұл Қарағандыда жол жөндеу жұмыстары жылдағыдан кеш басталды. Себебі барлық жоба ведомстволық сараптамадан өткен. Сол арқылы жұмыс тәжірибесі, техникасы жоқ фирмалар анықталған. Бұл өз кезегінде жол сапасын жақсартуға және де қаражатты үнемді жұмсауға жол ашады. Ғарышкерлер көшесіндегі жолды соңғы рет 7 жыл бұрын жөндеген. Ол кезде тек бетіне ғана жұқа етіп асфальт төсей салған. Бұл қаланың орталығына апаратын маңызды күре жол. Тәулігіне 10 мың көлік өтеді. Ескі жолдың ой-шұңқыры жүргізушілерді әбден мезі қылған. Көктемде бұл көшелерді су басып, жаңағы жолдағы ямалар дейміз ғой, солар бәрі автокөліктердің жүруіне кедергі болатын. Ремонт жүріп жатқаны осы жолдың өте халыққа да, өзге қала тұрғындарына да дұрыс болады. Қазір ұзындығы 4 шақырым жолға күрделі жөндеу жасалуда. 4 жолақты бұрынғыдан анағұрлым кең болады. Ең бастысы жолды бұрынғыдай су баспайды. Себебі суағарлар қоса салынады. Суағарларының өзі 2,5 шақырымдай. Бойында 4 үлгін су құйылатын құдықтары болады. Әрқайсысында сүзгіші бар. Тазартылған су әрі қарай құбыр бойымен кетеді. Жаңашыл жобалар арнайы сараптамалар қорытындысы бойынша таңдалып алынған. Мамандар жұмыс сапалы істелу үшін құрылыс аумақтарында жолшылармен бірге жүріп, қанша қаражат қажеттігіне көз жеткізген. Жаңа сараптамалық тексеру негізінде мердігерлік компаниялар мемлекеттік сатып алуға қатысу кезінде қызмет бағасын 5%-ден артық төмен көрсете алмайды. Әдетте жұмыс тәжірибесі, техникасы, рұқсаты жоқ фирмалар әйтеуір тендерді жеңіп алу үшін бағаны мейлінше түсіріп бағады. Кейін жұмысты сапасыз орындап, жолдарға екі рет шығындалып жатамыз. Биыл қалада 72 шақырым жол жөнделеді. Орташа жөндеу жұмыстары үшін 6 миллиард теңге бөлінген. Соның ішінде өмір бойы шаңы шығып жатқан 50 көшеге алғаш рет біртіндеп асфальт төселе бастайды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.